адамның ең бас жауыны тұрып тұрған эмоция. Операцияның соңғы кезеңі бар. Әзірше шаға. Ал-нау. Сен үшін мат. Жек көрем. Жек көрем сені. Мен оны сүйем. Ол менің өмірлік жарым болса, одан асқан арманым болмас еді. Сәлем, Самал. Жоғылаймыз. Салам. Жоғылаймыз. Сағынышты, Самал. Сағынышты, Мамид. Басқа-басқа. Самал. Сағынышты. Самал. Но. Сәлем. Мұны саған. Бұл не, Арман? Кел, отырш. Отыр. Самал. Дәл осы сәт өмірдің талай сопақтарынан өттім. Артымда күл. Алдымда от. Міне осы жолда сен маған кез болып, сезім атты сырдың есігін ашты. Менің өмірімде сенің орның керекші. Ал сенің орның менің жүрегімнің төрінде. Біле, дәл қазір мен сенің алдында тұрмын. Ешбір қоспасыз, ешбір қосымшасыз арманның өзі. Артымда өткен шағым, алдымда болашағым. Сол болашақты тек сенімен бірге мәңгілікке сүргім келеді. Құмбатты Самал, сен менің өмірлік жарым болуға. Келесесің. Құдайым ау, Арман. Сондай әдемі. Сен сондай керемет жансың, Арман. Мен өмір бойы осы сәтті күттім. Рас па? Бірақ бұлай болады деп ойлағам жоқ. Әрине, әрине, Арман. Мен саған тұрмысқа шығамын. Вау! Өмірлік арманым сен болғансың. Мен келсем, мен үшін ол сондай бақыт. Я, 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 келсемін. Деп айтады деп ойладың ба? Не? Сен қалдың ба? Немене? Әлде сендіре алмадың ба? Самал, сен не айтып кеттің? Ал мен сендім. Саған сендім. Өзім кінәлімін. Сондай аңқау сенгішпін. Сүйем кем деген сөздеріңе. Алданып қалған мен ақ. Жақ, Самал, мен сені. Мен сені шынымен сүйем, Самал. Өтірік. Шын айтам. Өтірік. Шын деймін, Самал. Мүмкін бәстесіп көреміз. Ә? Бәс деймін, бәс. Сен бәс дескені жақсы көресің ғой. Кел. Бұның не, Самал? Бұл? Бұл шақ. Ал мынау? Мынау мат.
Бұл партияны сен жеңілдің, Төлеген. Мен бәрін естідім. Ой, құдай! Жоқ, Самал, мен саған қазір бәрін басынан басап түсіндіріп айтайын. Тыңдашы. Түсіндірудің ешқандай қажеті жоқ. Жоқ, Самал, бұл үлкен қателік болды. Сен, менің өмірімнің ең үлкен қателік ол сенсің. Жоқ, Самал, арас едім. Мен шынымен, маған сенші, сенші. Арман, мен саудаға сал. Ойыншық қылатындай. Мен саған не жаз? Демек, атамның да сендерге ықыласы. Сендер үшін жай ғана ойыншық болғаны ма? Жоқ, Самал. Негізі бәрі басында солай болған. Бірақ сендер. Сендер біздің өмірімізді түбегейлі өзгерттіңдер, Самал. Тарт қолыңды. Арам қолдарымен ұстаушы болма. Алаяқ. Самал. Тоқташ, Сабрич. Самал. Менің саған деген сезімім шынай. Сенші. Жалған. Жоқ. Бәрі жалған. Самал. Өтірік. Дәл мұнау шариктер сияқты. Сұрты жылтыр, әп әдемі. Түрлі түсті бірақ, ішін бос. Салмақсыз қуыс, жайғаны ауа. Самал, кешірші мен. Сау бол. Самал, мен сені сүйем. Ал мен сені жек көрем, түсіндің бе? Жек көрем, сені жек көрем. Самал, мен сенің барлық тілегің орнайын. Айтшы, Самал. Менің бір ғана тілегім бар. Ол сені ешқашында көрмеу. Самал. Егер мені сыйласа, нау жүрегіңде, арам жүрегіңде, маған деген ең болмаса бір тамшы сезім болса, ертең кетіп, қайтып оралушы болма. Самал. Уәде? Самал. Уәде? Уәде. Арман. Кешір, бір нәрсе ұмытып кеттім. Болды, сау бол. Тосың сыйың сәті шықты. Уайымдама, атама айтпайды. Жинастырып үлгердіңдер ме? Жинаға шығарады. Ой, бұл әбалаға не болғын ең?
Жаман түс көрген жор. Қайтып көрмейді, не қошасқан есін? А, болды, болды, болды. Кейін кездер осындай болып жұрат өзі. Ішкен эмоцияға берілі. Ай, асықпастан бұл етшеп аттанғандарында болатын еді ғой. Жылқының еті ма? Жоқ, қой жылқының еті. Демейміз. Жәрі, жүріңді, жүріңді ра. Ай, тоқта, Самал қайда? Ай, сау болды мейм екен. Самал! Ата, біз қоштастық. Жақсылап қоштастық. Ау, жарай, жүріңдір. Келген сайын жылқының етімен қарсы алып істейді. Ал жүрейік. Ал балаларым. Жатқанда жолдарың болсын. Қыдырата жолдастарың болсын. Елге келіп кетіп тұрыңдар. Естеріңде болсын. Ел үшін еткен еңбектерің еш кетпейді. Амин. Ал. Рахмет ата. Барыңдар. Аман болыңдар, балаларым. Өмірде ең бастысы жауапкершілік. Жұмыс болсын, сезім болсын. Әр жасаған таңдауымыз бен әрекетімізге жауапты тек өзіміз береміз. Өмірдегі әрбір қиындық ол екіге бөлінеді. Бірі факт, екіншісі проблем. Факт ол өтіп кеткен оқиға. Әрмен ғай өмір сүресім. Ал проблема шешімін тауға болатын мәселе. Ең бастысы ниет болса болды. Шешімі қашанда табылады. Жеттік ба, жетпедік ба. Алматыма. Түтіннің иісі ай. Көмір қышқыл газдың иісін сағындым ғой мен. Айтпа деймі. Ұшыл айтсаш. Құлағының құрышын қандырады. Айтпа деймі, айтпа. Трубкада тұрмай алған жоқ. Бебеп. Әй, жүрмейсің ба. Бебеп. Қайран менің өз үйім. Кен сарайдай боз үйім. Алматының. Ассалаумалейкум, Алматы! Не болды? А? Іштеңе? Көз алдында көңіл күйім түсіп кетті. Жоқ.
Айтсыш? Бәрі дұрыс. Арман? Бәрі дұрыс ем. Қошы, дұрыс емес қой бұл? Бәрі дұрыс. Так, бұлай болмайды. Жүр, жүр, жүр. Болдыңыз. Қайда келдік? Жүр, жүр. Баяғы студент кездегідей сырласамыз. Бір қолда самса, бір қолда айран. Қоймайсың, е? Бармағын екі самса бересеш, одан кейін өзіміздің суды. Қашынан бері өзіміздің судан ішетін боласың? Принцип. Аманат айтты ғой, су ішсеңдер де, өзіміздің судан ішіңдер де. Оны сенді. Әсіре сілтеушілік. Әсіре сілтеушілік емес. Адамның 85% судан тұрады. Менің 95% судан тұрады. Сонда аманат адамның ғана су үйдем жүрген бекер емес болды ғой? Комплимент қол. Ол кісі дана ғой. Рахмет. Е, жүр. Е, бірақ енді ол жаққа бармайтын шығармыз. Қайтадан бастады ма, қош енді. Болды, Алматыға келдік енді жұмыс бастау керек. Не болды саған, мөйлейміз? Тасташ бәрі. Дұрыс. Дұрыс емес. Түрің ұнамай тұрмаған. Жерде төсеген қара қағаз сияқты. Алматыға келіп, қуанып тұрсам да, бір нәрсе көкірегім қарсы айырып, жүрегімді жылып алатын деп отыр. Не ол? Самалдың сөздері. Пафос. Әке, мен ауылға қайтуым керек. Осы жерде мәңгіге қалып қалмайсың ғой, қайтасың ғой. Жұмыстарды бітіріп алайық. Жұмыс, жұмыс. Жұмыс істеп жүргенде арамыз суып кете ме деп қорқамын. Сен жүріктен ойлама, кішкене немен ойласыш? Контрактқа қол қою керек, арабтармен кездесу керек. Жұмыс деген мынадан қойшы соларды. Қазақтың бір қызымен келісе алмай жүргенде арабтарын қайтемін. Ей, сеніз эмоцияға берілме, эмоцияға берілуге болмайды, анау мынау деп айтушы едім. Қайда сол? Эмоцияның ешқандай қатысы жоқ. Қалай қатысы жоқ? Қатысы жоқ деймін. Эмоцияға беріп отырсың. Қатысы жоқ деймін. Қатысы жоқ деймін. Айтамын маған, болды, нүкте. Эмоцияның қатысы жоқ. Мен өз эмоциям тізгінде алам. Құтым ба? Құп көттің сен. Қапты кетіп қалдым. Жоқ, мәке, сен түсінші? Сабыр. Жоқ, мәке. Сабыр. Жоқ, сен... Сабыр. Жарайт, кеш. Мен эмоцияға беріліп кеттім кішкен. Басым кешірші, е? Қатты кетіп қалдым. Жоқ, Алматыға келдік па? Келдік. Құшағына күмп етіп кіріп, кіреміз. Жұмыстарды бітірейік. Жұмыстарды бітеміз. Барлығын істейміз, осында келеді, күтеміз. Қазір. Кімді? Айтпақшы, Алтай Мансұрынан хабарласты. Бір нәрсені әкеп тастаймын дейді. Не ол? Кім болды? Кім ол? Курьер. Курьер? Иә. Курьер. Ох, курьер керек болды. Нақты осы жерде. Осы сияқты. О, ассалаумағалейкум. Қалайсың, бауырым? Маған есен ме, хабарласың? Аха, мен. Бұл не?
Бұны шетелдік инвесторлардың салтанатты кешіне арнайы шақырылған қағазы. Бірақ бұны мен қаладағы ең үздік бизнесменге берем қажет. Кімге берем? Сізге ме, сізге ме? Маған қол қоясыздар, мен арғай жүре берейін. Кімге бергенде, мәке? Мәкеңе тапсыр. Жақсы, жақсы. Қалай болды күн ол? Арекең алсын, арекең жол үлкен. Мақұл. Жоқ, мәке, енді маған қарағанда тәжірибең бар, сонтан да сен. Жоқ, барлық жағынан мықты. Бизнес жағынан да, қол қою жағынан да, арек өзің. Жоқ, мәке. Бол, арек өзің. Сен маған ғана талап үшін дамысың. Болды, өзің алшы, болды. Ал. Бол. Алы бір. Не жерге қол қоясыңыз? Шынымен ба? Иә. Қолды. Қой бір. Мәке? Жоқ, мен қойым. Қайда? Мені, мына жерге. Сызықша тұрған жерге. А, мында ма? Аха. Тоқта, мына жерде. Так, стоп. Не болды? Сонда сен не? Өзіңді мықтымын деп тұрсың ба не? Неге? Жоқ, енді беріп ем, бірден жұлып алдым ғой қолды. Жоқ, енді өзің ғой берген. Жоқ, мен ұят болмасын дедім. Қалай сонда? Солай. Жоқ, енді бұл аса маңызды емес қой, енді қол қоя берейін де. Жоқ, қалай маңызды емес, өте маңызды. Сонда сен не өзіңді менен мықтымын деп тұрсың ба не? Сен мақсат қызықсың, ә? Берсе берді дейсің, алса алды дейсің, мен маған есте дейсің. Мә, жарайды. Сен ақ өзіңді менен мықты бизнесмен санайды екенсің, онда саған ақ бердім, мә, сен ақ қол қойшы. Жоқ, сен маған олай міндетсің бе қой? Жоқ, міндетсің тұрған жоқ. Мен басын өзің бар мә? Тоташ, сонда сен мені мына қағазға қол қоюға лайық емес деп тұрсың ба? Жоқ, әлде өзіңді мықтымын деп тұрсың ба? Жоқ, сен жаңа ғана мойындадың ғой мен. Мықты бизнесменсің дедің ғой. Енді барды деу керек қой. Парды десең, онда сен неге менен де мықты болатын болсаң? Онда неменеге Toyota айдап жүрсің? Toyota деген реалитет. Ол деген эксклюзив. Ал сенің мына киген киіміңе қарап қандай деңгейдегі адам екеніңді білуге болады. Киімде шаруаң болмасын ұқтың ба? Біле білсең, Стив Джобстың өзі тура мен секілді қарапайым киінген. Сонда сен не өзің Стив Джобстың деп тұрсың ба не? Стив Джобстың өзі тура мен секілді қара шал бар, қара көрке, қарапайым жүреді. Онда бүкіл қаладағы болмыздардың барлығы Стив Джобс па сонда? Бастысы құлақ демеші осы сен бар ғой. Жоқ, сен не? Жоқ, сен не? Жігіттер, жігіттер. Стив Джобстар конвертті ашып, ішінен тізімдеріңізді оқып, кімге екенін қарай салмайсыздар ма? Кеше қызықсың ғой бауырым, бағана қайсы бизнесің мықты соған беремін дедің. Бірден айтпайсың. Құрметті Арман және Мақсат. Арман және Мақсат. Сіздер мен үшін алып бақыт деген құстың қос қанатындайсыңдар. Сондықтан екеуіңді бөліп жармай, екі жарты бір бүтін ретінде қабылдаймын. Себебі екеуіңнің күштерің бірлікте. Бірге екі есе мүмкіндікке иесіңдер. Бүгін сіздерді өзім ұйымдастырған кешке қонақ болуға шақырамын. Мына жерге қолыңызды қоясыңыз. Екеуміз бірге барады екенбіз. Бірге қоясаңыздар онда. Мен үшін де қоясаш. Стив бомждар, ай. А? Жоқ, ештеңе. Мәке, ренжімеш. Кішкене өз эмоциям кейін кезде тізгіндей алмай жүр. Жоқ, мен де артық кетіп қалдым бауырым, айып етпе. Ештеңе жоқ. Бірақ ана самалдан кейін кішкене осындай ашушаң болып кеттім. Түсінесің ғой? Түсінемін ғой. Не емешті? Екеуміздің арамызда бәсеке жоқ. Жоқ, мүлдем жоқ. Түрмен жоқ, түрмен. Нөл десе болады. Сондан да не істейміз, кетіп па? Жоқ, кешке кездеспейміз ба? Ха, иә. Кешке кездеседік. Жақсы. Ал, аман бол. Кешке дейін. Жақсы. Ха? Армандап жүрсің ғой, сен де? Мінгенде арманда. Мен бекен арманда. Стив Джо.